Сен қазақтарды айт, қазақтарды үндемеген, үні шықпаған зиялы көк тиынға керек па бізге? Осындай кезде өлең жазбаған ақынның бізге не керегі бар? Осындай кезде бір пост жаза алмаған блогердің бізге көк тиындық құны бар ма? Осындай кезде халқына арнап бір дұға жасай алмаған молдалардың бізге не керегі бар? Осындай кезде ел бастап жүрген аталмыш саясаткер зиялылардың Қытайдағы қазақ үшін мәу үні шықпаса, оның бізге не керегі бар? Не керегі бар олардың адам болғанынан, олардың жазушы болғанынан, олардың зиялы болғанынан, олардың молда болғанынан, олардың діндар болғанынан, олардың ел бастайтын, елдің алдында беделді адамдар болғаннан, саясаткер болғаннан бізге не керек, не пайда? Дәл бүгін, дәл осы сәтте сен шығатын кезде шыға алмасаң.